Тұрғындарға ипотека беру үшін Отбасы банкі республикалық бюджеттен 5 миллиард 100 миллион теңге кредит алады. Үкімет қаулысының жобасында ақша азаматтарға 564 пәтерді несиеге беруге жететіні жазылған. Жергілікті атқарушы органдарға кезекте тұрған адамдар жылдық 5% мөлшерлемемен ипотека алады. Оның ішінде алдын ала және аралық тұрғын үй қарызын беруге де жұмсалады. Банк мемлекеттен несиені 20 жылға алып отыр. Жылдық сыйақы мөлшерлемесі 0,15%. Банкке берілген жеңілдік мерзімі 6 жыл 8 ай, демек Отбасы банкі берешегін шамамен 7 жылдан кейін жылына миллион теңге есебімен өтейді.